Биыл белгілі қоғам және мемлекет қайраткері, қазақ киносы мен телевизия саласына еңбегін сіңірген, әрі кинопедагогиканың негізін салған Камал Сейітжанұлы Смайловтың туғанына 90 жыл. Мерейтойға орай Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясында заманауи сатыдағы кинематограф пен теледидар ұлттық және жаһандану контекстіндегі өзгерістер атты халықаралық ғылыми-практикалық конференция өтті. Біз Камал Сейітжанұлы Смайловтың 90 жылдығына арналған шараларды өткізіп жатырмыз. Ондағы мақсат біздің жас ұрпағымыз көріп өссін, осындай адам болған, осындай үлкен тұлға болған, мемлекет қайраткері болғанын. Енді Камал Сейітжанұлының қай салада жұмыс істемесін, атқарған жұмыстары керемет. Ол әсіресе мына кино саласын көтерген кісі, телевидение саласын көтерген кісі және осы өнер академиясында өмірінің соңғы 5-6 жылында оқытушылық қызмет жасады. Камал Смайлов өз заманында жазушылар, журналистер және кинематографистер одағының мүшесі болған бірегей тұлға. Шығармашылықты жанындай жақсы көретін жан, қай қызметте жүрсе де асқан жауапкершілігімен, жаңашылдығымен көзге түскен. Елге жақсы таныс Қыз Жібек, Атаманның ақыры секілді ондаған кинотуындының дүниеге келуіне себепкер де болды. Телевизияда басшы болған жылдары эфирдегі қазақ хабарларының деңгейін 40-60%-ке дейін көтерген. Жеңістің 40 жылдығында 40 фильм түсіріп, Рақымжан Қошқарбаев, Мәлік Ғабдуллин, Бауыржан Момышұлы секілді жарқын бейнелерді таспаға түсірді. Ал өмірінің соңғы 10 жылын оқытушылыққа арнады. Қазақ ұлттық өнер академиясында кино және телевизия факультетін ашуға мұрындық болғанда осы қайраткер. Бүгінде оқу ордасы жанынан Камал Смайлов атындағы кинозал ашылды. Осының барлығы не үшін? Яғни Камал Сейітжанұлының өзіндік, өзінің қызметіндегі халқына деген сүйіспеншілігі, оның өнерін, руханиятын үлкен жолға қоюдағы, міне осы жердегі үлкен өзінің беделі, өзінің еңбегі және шәкірттері. Шәкірттері енді Қазақстанның барлық телевизиясында қызмет атқарады, анау Айгүл Мүкейден бастап. Себебі олар бір ол кісі орталық кеңес одағындағы кезіндегі Қазақстанның орталық комитетінде жұмыс істеді, бөлім басшысы болды, Қазақ фильмінің директоры болды. Содан кейін барып мынау телевизияда радионың басшысы болды. Міне осындай қызметтерді атқарып жүрген кезде қаншама тәжірибе жинады. Парасатты әрі қарапайым жан ретінде ел есінде қалған Камал Смайлов адал қызметтің, талмай ізденудің эталоны бола білді. Терең ойлы, мәнді де мағыналы фильм мен телехабар жасау үлгісін шәкірттерінің санасына сіңірген. Соның арқасында бірнеше білікті маман елге танылып, ұлт мүддесіне қызмет атқарып жүр. Ол кісі 97 жылы осы Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясында алғаш рет телевизия кафедрасын ашқан болатын. Сол кезде 14 жаңағы шәкірт өзіне қабылдап алды. Бүгінгі күні сол 14 шәкіртінің 80% осы ақпарат саласында жұмыс жасайды. Бүгін мінекей жоғары көлемде ағайымыздың 90 жылдық мерейтойы аталып отыр. Оған өте қуаныштымыз. Ол кісінің телевидение, кино саласына сіңірген еңбегі ұшаң теңіз, орасан. Сол кісінің салып берген сара жолымен бүгінгі күні мыңдаған шәкірт өзінің мамандығы бойынша жұмыс жасап жатыр. Камал Смайлов оқытушылық қызметте жүріп, ең алғаш қазақ тіліндегі методологиялық оқулық дайындаған. Публицистикалық еңбектерінен бөлек 14 кітап жазған бірегей тұлға. Бүгінгі мерейтойға орай қайраткердің қазақ киносы тарихы және фильм қалай туады атты оқулықтары жаңадан басылып шықты.